Және нәжіш, байғун нәжіш дейді, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам оған да тыйым салған. Байғун нәжіш дегеніміз не? Байғун нәжіш дегеніміз бұл бір адам сіздің жаныңызда тұрады. Мысалы, сіз сатып жатқан кезде өзі сатып алмаса да, анау сатып алу үшін, қызықтыру үшін өтіріктен саудаласқан болып, бағасын көбейтіп тұрады. Егер ол екі адамның келісімімен болатын болса, бұл нәрсе дінім екеуіне де харам болып есептеледі. Екеуіне де харам, екеуінің тапқаны да харам болып есептеледі. Егер арасында келісім болмайтын және яғни ол нәрсені білетін болса, кейін қайтадан затты қайтаруға толық мүмкіндігі бар сатып алушы адамның. Ал енді келісіммен болмаса, яғни кейбіреулер болады, өзінше біреуге жақсылық жасайын деп тұратын сөйтіп. Негізінде оны жасап жатқан жақсылық емес, оны жасап жатқан ісі харам іс болып есептеледі. Және бұл жағдайда да негізінде ол адамға, сатып алушы адамға қайта қайтаруға, яғни келісімді бұзуға негіз шариғатымыз мүмкіндік береді. Жанында тұрып, мен ана жерде мынаншадан көрген едім деп қояды. Кейін мына ойлап қалады, о, шынымен де мынанікі арзандау екен ғой деп сөйтіп сатып алады. Яғни тұрып алып сөзбен әлгі бағаға әсер ету, адамды қызықтыру, өзі сатып алмайтын болса да. Бұны бізде не дейді? Байғун нәжіш дейді. Бұл да дінімізде тыйым салынған сауданың түрі болып есептеледі. Бұл да жалпы бағаға әсер ету. Және сондай-ақ бағаға әсер ететін тағы бір ненің түрі, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, бұл «Әл-хадиру лил-бәди» дейді. Яғни тұрақты, тұрғылықты адамның, сырттан келген адамның затын сатуы. Қалайша, бұл жерде, мысалы, бір адам келді, асығыс, сол неде қалатын болса, қымбатқа түсіп кетеді, қонақ үй алу керек, басқа алу керек, жандағы жұмысшылар бар деген секілді. Бұл келетті, затын оптым, немесе әйтеуір арзандау қылып тез-тез өткізіп қайтқысы келеді. Сол кезде бұның бір мысалы танысы, досы оған жаны ашыған болып, сен оны қалдырып кет, мен оны қымбаттау қылып сатайын деді. Дінімізде бұл нәрсеге де негіз тыйым салады. Неге себебі бұл жерде жалпы халықтың пайдасы. Мынау арзандау қылып сатса, мысалы халық оны арзандау қылып алатын еді. Ал мынау оны алып қалып, үстінен тағы да пайдасын көргісі келетін шығар сөйтіп, бағасын қымбаттатып сатады. Бұл да дінімізде жалпы тыйым салынған сауданың түрі болып есептеледі. Яғни бұның барлығы жалпы бағаға әсер ету, сол бағаны белгілеуде, бағаны қоюда шыншыл болмауға, әділ болмауға алып келетін нәрселер болып есептеледі. Сол үшін де, яғни жалпы имам Абу Хамид аль-Ғазали рахимаху айтады. Бағамен мысалы ойнап, сол жерде сіздің ойнап тұрғаныңызды білсе, әлгі адамның таңдауына, сол нәрсені алуына, алмауына әсер ететін болса, бұның барлығы негізінде сол адамды алдау, сол адамға зиян келтіру болып есептеледі. Бұның барлығы бағанағы әддену насиха, дін адалдық деген хадиске қайшы келеді дейді. Адам осы нәрселерді тастайтын болса, сауда-саттықта иншалла әділдікпен, адалдықпен қарым-қатынас жасаған, адалдықпен сауда жасаған адам болып табылады. Ал енді бұдан кейінгі мәселе бұл «Әл-ихсану фил муамәле», яғни артығырақ тағы да қосымша керісінше бір жақсылық жасап жіберу, мысалы болады ғой, біреулер бір нәрсе сатып алсаң қосымша жанына бір хадиясын қосып беріп жібереді деген сияқты. Яғни бұл өз алдына бөлік мәселе болып есептеледі. Бұл енді мынау деңгейден жоғары деңгей болып есептеледі. Жоғары деңгей болып есептеледі. Иншалла ол мәселені, ол кезде адам қандай сипатта болу керек, егер асхабул ихсан, ихсан иелерінен болғысы келсе, иншалла оны Алла нәсіп етсе келесі дәрісімізде қарастыратын боламыз. Алла субханаһу тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайка.